Пап, мам, танысып қойыңыздар, болашақ келіндеріңіз, үйленсек па дейміз, сіздердің рұқсаттарыңызбен. Саламатсыздар ма? Бақытты болыңдар. Апа, кухняның делері өте әдемі. Бірден көрініп тұр сіздің қолыңыздан шыққаны. Ұнамайды маған. 10 жыл болды осы интерьерде тұрғаныма. Сізбен толықтай келісемін. Мына іште ремонт жасау керек, перделер ауыстыру керек. Перделерді қозғама, өзім таңдағам. Сіздің таңдауыңыз өте керек. Керемет перделер. Е, сен сатала бермей, атың кім, соны айтшы маған. Мені атым Шаншырақ. Бірақ үлкендерлерге кем болмаусын да. Ей десе, мен оларға қарай берем. Ей, оқисың ба? Иә, бірақ мен тезірек тұрмысқа шыққым келеді. Үйде отырып, енеме, күйеуіме тамақ дайындап, жеті баламды бағып келеді. Ой, молодец, а балдарыңның атын кім деп қоясың? Апатайым, әрине сіз қоясыз. Молодец, а сен палау жасай аласың ба? Палау классический, палау узбекский и палау казахский. Дәмді ма? Әрине дәмді, бірақ сіздікінен дәмдірек емес. Молодец. А сендер қай жақта таныстыңдар? Біз трикотажный фестивальда таныстық, орамал іздеп. Сен неге, мама? Е, күте тұршы, әңгімені қызып келе жатыр. Мә, өрік же. А, орамал саған неге керек болды? Қалай не үшін? Әрине сізге сыйлау үшін. Ала қойыңыз. Ой, алып кетейін. Керемет. Осы келінді бағанадан бері алмадық па? Мен мындай істейін. Мен қазір барып сырға алып келейін. Сырға салып рәсімді бастаймыз. Апа, әуре болмай қойыңыз сатып алуға. Ала қойыңыз мынаны. Ой, молодец. Онда мен қазір барып бәрі ағайындарға наконец-то біздің үйге келін келді, келін келді, келін аламыз деп келейін. У! Сен неге маманы алдап отырсың? Ей, сен маманды мақтап-мақтап жүрмесем, маған сенің үйіңе келін болуға шанс жоқ. Ана жақта. Жап аузыңды. Маған ертерек тұрмысқа шығу керек, отырып қалғым келмейді. Уверенсің ба? Тоқташы. Ей, не сен маманың қасында құтырып отырсың? Сосын барып тойымыз бітсін, сосын барып мен жұмысын сен шешермен болады. Екі аяғын бір тапочка салып қойып, сосын барып жүрсін домашний болып. Давай, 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 мама, давай. Давай, давай, мама, давай. Аяғы, екі аяғымды бір етке тығасың ба? А? Су жылан. Мойныңды жұл алам. Су жылан. Тұр.